Астана опера театрының опера солистері мен оркестрінің артистері жаңа жылдық серпантин атты керемет кеш ұсынды. Ғажап әуендерге толы концерт бағдарламасына танымал классик композиторлардың вокалдық және аспаптық туындылары, рождестволық композициялар енді. На этом концерте я исполню. Бұл концертте мен бірнеше шығарма орындадым. Оның бірі италиялық композитор Станиславо Гастельдінің туындысы. Өте әдемі және өзіме қатынай. Ал екіншісі Канта Пеме атты неаполитандыған. Ол да өзінің ерекшеліктері бар әдемі шығарма. Вот очень красивая песня. Концерт Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Азамат Жылтыркөзов пен Ермек Берімжановтың орындауындағы Йоган Штраустың жарқанат опереттасынан Харловскийдің сөзімен ашылды. Театрдың басқа да көрнекті солистері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Жамиля Жарқынбаева, Маргарита Дворецкая, Галина Чеплакова, Елена Ганжа, Татьяна Вицинская және вокалист Айдана Даниялова да сахнаға шықты. Сондай-ақ гитарада ойнайтын Ая Еркен, квиконты ансамблі және флейташы Балжан Сапарованың өнер көрсетуі кеш көркін қыздыра түсті. Я уверена, что невероятное чувство. Концертке келген әрбір тыңдарман ерекше әсер алды деп ойлайым. Өйткені біз оған бүкіл концерттік ұйым болып, керемет пианиношы Раушан Қалайдар қызымен бірге өте тыңғылықты дайындалдық. Концертным отделом и замечательной пианисткой Раушан Қалайдаровной. Тыңдармандар классикалық музыкадан қазіргі заманғы музыкаға дейінгі танымал шығармалардың тамаша бағдарламасымен сусындады. Камералық кеш баршаға бала кезден таныс «В лесу родилась елочканымен» аяқталды. Оны концертке қатысушылардың барлығы бірге орындады. Елордалық Қалибек Қуанышбаев театр үшін өткен 2022 жыл премьераларға бай болды. Ұжым қазақтың қозы көрпеш баян сұлу лира эпостық поэмасына негізделген қойылымның жаңартылған нұсқасын ұсынды. Астанамызға арналған 01 комедиясының премьерасы өтті. Спектакльді қоюға Артишок тәуелсіз эксперименттік театрының негізін қалаушылардың бірі және көркемдік жетекшісі Галина Пьюнова шақырылды. Театрдың алдында көше Қуанышбаев көшесі болып аталып жатыр. Сонымен қоса театрдың маңайындағы аялдама Қуанышбаев театр атындағы аялдама аталып жатыр. Сондықтан осындай бір үлкен жетістіктеріміз бар. Сонымен қатар театрдың дыбыс қондырғыларын, жарық құралдарын, сонымен бірге театрымыздағы оркестрдің киімдерін, синхрондық аударма мәселелерін бәрі биылғы таңда алынып, сол мәселелеріміз шешіліп жатыр. Бұл енді театрдың болашақтағы шығармашылық қызметіне қажетті дүниелердің алынып жатқандығы бізді қатты қуантты. Күзде театрда көрнекті актриса Шолпан Жандарбекованың 100 жылдығына арналған республикалық театр фестивалі өтті. Қалекеев бұдан кейін Фархат Молдағали қойған Алтайдан ауған ел қойылымын ұсынды. Ол фестивальде үздік қойылым ретінде танылды. Жаңа 2023 жылға театрдың өзекті тақырыптардағы үш премьерасы, сондай-ақ Қазақстан қалалары мен көршілес елдерге гастрольдік сапарлары жоспарланып отыр. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті Абай туралы тың зерттеулерді қамтитын жаңа 24 кітаптың тұсаукесерін өткізді. 13-ші бөлімде шыққан бірегей басылымдарды оқу орнының Абай академиясы ғылыми зерттеу институты осы жыл дайындады. Бұл Ерлан Сыдықов, Жабайхан Әбділдин, Тұрсын Жұртбай сынды белгілі абайтанушылардың тарих, әдебиет, филология саласындағы сарапшылардың еңбектері. Жалпы Абай академиясы 2019 жылы құрылған болатын, яғни осы 2019 жылы университеттің өзінің тікелей қаржыландырумен 21 еңбек жарық көрді. Былтырғы жылы ғылым комитетінің мынау арнайы тапсырысымен 24 кітап жарық көрген болатын, биылғы жылы да осы 24 кітап жарық отыр. Яғни біз әрбір жылда 24 кітаптан ғылыми зерттеу еңбектерін біздің ғалымдарымыз зерттеп дайындап отыр. Абай Құнанбайұлы және қазіргі қазақстандық қоғамның басымдықтары, Абай және Ахмет Байтұрсынұлы, Абай және Ұлы даланың мұралары, өркениеттік сабақтастық және тағы басқа жаңа кітаптар, қазіргі Қазақстан және Абай Құнанбайұлы, оның қоғамдық гуманитарлық ғылымдар саласындағы мұрасы жобасы аясында жарық көрді. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 11 қаңтар күні Алматыдағы Республика сарайында Самұрық заманауи би театрының премьералар кеші өтеді. 11 қаңтар күні Павлодардағы Шаңырақ концерт залында Эмир Сүлейман бағдарламасы ұсынылады. 12 қаңтар күні Ла Богем театрында Брутальная монология спектаклін тамашалауға болады.